Ал оңтүстік Корея жағалауындағы кеме апатынан қаза тапқандар саны 58-ге жетті. 244 адамның тағдыры әлі белгісіз. Бұған дейін 49 кісінің құрбан болған жайлы жарияланған болатын. Дегенмен су астындағы іздеу жұмыстары әлге дейін жалғасып жатыр. Еске сала кетейік, 16 сәуірде оңтүстік Корея жағалауында 500-ге жуық адамды әкеле жатқан Севоль кемесі суға кеткен болатын. Жолаушылардың дені мектеп оқушылары. Бұған дейін құтқарушылар 174 адамды аман алып қалды. Суға батып кеткен кеменің капитаны Ли Чун Сок қамауға алынды. Іздестіру құтқару операциялары жалғасып жатыр.